Бүгін қарттар күні осы мерекеге орай таразда бір қатар қайырымдылық шаралар жасалды. Ниет қоғамдық қоры мен Тараз қаласы әкімдігі белгілі тұрағы жоқ тұлғаларды бейімдеу орталығына барып, қарттарға қыстық киімдер табыстады. Одан кейінгі шара темір торға тоғытылғандарды да қамтыды. Шаһардағы ілкімді істерлегі келесі материалда. Бұл қайырымдылық шара қоғамдық қор мен қала әкімдігінің ынтымақтастық меморандум арқылы іске асып отыр. Нәтижесінде тұрмысы төмен отбасылар, мүмкіндігі шектеулі жандар, жетім балалар қолдауға ие болмақ. Ал бүгінгі бейімдеу орталығындағы 122 қызмет алушы мерзімді киімдермен қамтамасыз етілді. Мекеме мамандары қарттарға көтеріңкі көңіл күй сыйлап, мерекелік кеш өткізді. Ғалымжан райылы келіп бізді құттықтап, подаркілер беріп, көңілімізді көтеріп, сөйтіп кетіп отыр. Біз оған өте қуаныштымыз. Жақсылықтар болатын болса, біз ылғи қуанышпен қарсы аламыз. Халықаралық қарттар күніне орай тыл және Ұлы Отан соғысы ардагерлері де ұлықталды. Шарапаты мол шара Тараз қалалық ардагерлер кеңесінің ұйымдастыруымен өтті. Жиын ең алдымен Тараз қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Алдияр Әлиасқарұлының құттықтау сөзімен бастау алып, артынша ардагерлерге сыйлықтар үлестірілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, көне көз қарияларымызға арналған мерекелік шаралар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Үлкен рахмет. Бүгінгі мына қарттар күніне шақырып отырғанына біз ырзамыз, өте қуаныштымыз. Және барлық осы отырған соғыс ардагерлерінің атынан құттықтаймыз бүгінгі қарттар күнін. Қазыналық қарттар мерекесіне орай Гауһартас мейрамханасында да қарияларға арнап бақ дастархан жайылды. Мерекелік іс-шара қарттарын қадірлеген ел ардақты атты атаумен ұйымдастырылған. Аталған шараға қалалық ардагерлер кеңесінің мүшелері, Тараз қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінен зейнетке шыққан зейнеткерлер мен жалғызбасты қарттар, мүгедектер шақырылды. Игі шарада қам көңілді қарияларға арнайы сый-сияпаттар берілді. Сонымен қоса айтулы мерекеге орай жылы 58-де жеті мекемесінде ашық есік күні өткізілді. Іс-шарада 60-ты алқымдаған сотталушылар туған туыстарымен жүздесті. Оған қоса жақындары жазасын өтеп жатқан бауырларының түрмедегі жағдайымен танысуға мүмкіндік алды. 50-ден астам бас бостандығынан айырылған азаматтар, 100-ден астам қазыналық арттармен кездесті. Бүгінгі таңда мекемеде 707 жан абақтыға қамалған. Олардың тағдырлары сан қилы. Жиынның соңы сыр мен мұңға толы әндермен аяқталды. Аят Асқарбекұлы, Елдір Мұхтаров, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.